Аударып айтқан ойындар кезеді. Мен кішкентайымнан шашым жоқ болып өстім. Менің шашым өседі және де қайтадан түсіп қалады. Менің үлкейгенімде де шашым жоқ болды. Менің әр өмірім шашсыз өтті. Менің шашым өседі, қайтадан түсіп қалады. Мен неше түрлі амалдар жасап көрдім, бірақ та мен де қуыршағымның шашын тарап ойнайтынмын. Мен парик киіп жүргім келген, бірақ та олай кимедім. Қыздар не ойнаймыз десе, шашымызды өріп ойнайық дейді. Сол кезде мен ойнай алмаймын, себебі менің шашым жоқ. Менің шкафыма ұлдар шашы жоқ қыз деп мазақтап кетеді және де мектепте паригімді шешіп қояды. Сосын мен қатты жылаймын. Мен далаға ойнауға шыққан кезде барлық адамдар маған қарап күледі, мазақтайды, шошиды. Мен бұған қатты мұңаямын. Менің басымда бит жоқ. Дәрігер бұл қыздың басында бит жоқ, себебі бұл қыздың шашы жоқ деп айтты. Басқа балалар шашында бит болды, ал менің басымда бит болмайды, себебі менің шашым жоқ. Мен ғаламторға шаштарыңызды алсаңыздар бит жоқ болады деп айттым. Сосын барлығы шашын алдырды. Менің туған күнім болғаннан кейін шашым біртіндеп өсе бастады. Мен қатты қуанышты болдым. Олар өсе берді, өсе берді, өсе берді, өсе берді. Мен оларды кішкене қидырттым. Бұл ұзын шаш болды, бірақ мен ойландым, бұрынғы шашымды қайтарғым келеді деп. Сол себепті мен бұрынғы шашымды қайтарып кішкентай шаш қылдым. Мен бұған қатты қуанамын. Енді мен жер шарын аралай бергім келеді, аралай бергім келеді. Достар, егер осы видеом ұнаса, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.